көреміз. Енді елдегі мәдени шаралардың біріне де тоқталып өтейік. Әйгілі Моцарттың тағы бір шығармасы еліміздегі театрлардың бірінде сахналанды. Я Фигароның үйленуі музыкалық комедиясы осыған дейін Лондондағы Королевский опера үйі, Нью-Йорктегі Метрополитен, Сан-Францискодағы опера театрысында әлемнің үздік театрларында көрерменнің қошеметіне бөленген еді. Вау, тамаша, тамаша. Енді Қалибек Қуанышбаев атындағы Қазақ ұлттық музыкалық драма театрының ұжымы бұл спектакльдің премьерасына, ойлаңыздаршы әріптестер, 5 ай бойы дайындалған. Қойылымның жанры музыкалық комедия. Иә. Ал шығарманы қазақ тіліне аударған Еркін Жуасбек, ал қоюшы режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Жұманиязов. Біз музыкалық драмалық театр болғандықтан кейін, бірақ мына шығарманың өзінің айтар ойы, сосын актерларға тәжірибе алуға және де комедиялық жанрдың бір үлкен деңгейін талап ететін дүние болғандықтан кейін біз өзіміздің театрдың спецификасына сай музыкалық комедия қылып алдық. Енді опера өзінше деңгей, оның дүние әлемі бөлек болғанмен музыкалық драмалық театрда неге қойылмасқа деп солай шешім қабылдап, Еркін Жуасбек, драматург Еркін Жуасбекке осындай өтініш деп, ол кісі аударып, соны бұл көптен жүрген дүние іште пісіп, енді өзінің сахналық орнын тапты.